Алматы облысы Жұмахан Балапанов ауылының тұрғыны Еркін Ақышев тумасынан сал дертіне шалдыққан. Екінші топтағы мүгедекпін деп ол өзін мүсіркеген емес, керісінше қоғамға қандай пайда тигізсем екен деп талпынған жан. Еркін ауылда мал дәрігерлік станциясында еңбек етеді. Яғни мемлекеттік қызметкер, кейіпкеріміз дертіне қарамастан жұмысына велосипед мініп келеді. Қос дөңгелекті көлігін тізгіндегенде 12 мүшесі сау адамнан кем түспейді, ал қызметінде сырғаланған мал тізімін электронды кітапшаға енгізеді. Әріптестері Еркіннің компьютердің құлағында ойнайтынын мақтан тұтады. Өмірге әрқашанда күресу керек деп. Сол қағидамен мен міне осы өмір бойы келе жатырмын. Өз ауруыммен күресемін, екінші жағынан осы өмірден пайдамды алып келсем деп күресіп келе жатырмын.